Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер. Бүгін біздің каналда сүтті қыз тортын жасайтын боламыз. Оған керекті құралдар: жұмыртқа, разрыхитель, сгущенка, кішкене тұз, ұн және сары май керек болады. Алдымен екі жұмыртқамызды салып аламыз. Араластырып, кішкене тұзымызды салатын боламыз. 40-50 граммдық сары майымызды комнатный температураға және сгущенкамызды салып араластырамыз. Ұнымызды алып, разрыхителімізді алып, екеуін бірге араластырып аламыз, жақсылап. Кейін бөліп салатын боламыз. Тестіміз дайын болды. Пергамент қағазымызды алдын ала дайындап аламыз. Кейін кондитерский осындай дөңгелекпен айналасын сызып шығамын. Тестімді 2 қасық жарым салып, жақсылап жайып шығамын. Тортымды жайып болдым, енді пешке салатын боламын. Пешке салмастан бұрын, алдын ала 10 минут бұрын қыздырып аламын. Пешті 160 градуста 10 минутқа қоятын боламын. Тортым дайын болды, осылай жан-жағын артықтарын алып шығатын боламыз. Торттарым дайын болды. Енді осы торттарымды жақсылап жинайтын боламыз. Алдымен кремін дайындаймыз. Оған керекті сливки және сахарный пудра. Алдымен сливкиді 20 минуттай жақсылап араластырамыз. Кейін сахарный пудрасын салатын боламыз. Креміміз дайын болды. Енді тортымызды жинап шығатын боламыз. Кремімізді жағып, тортымызды жинайтын боламыз. Кремді 2 қасық жарым салып, осылай видеодағыдай жайып шығамыз. Кремді жағып болғаннан кейін 10 минутқа холодильникке салып алатын боламын. 10 минут болды, холодильниктен тортымды алдым. Енді айналасында шеңберді алып тастап, бетіне және жанына кремді жағып шығатын боламын. Кремді толық жағып болғаннан кейін бетін және жандарын осындай коржбен әдемілеп шығатын боламын. Корждан жағып болдым, енді клубникамен бетін әдемілейтін боламын.
Жаңа жылға арналған тортым дайын болды. Сіздер де жасап көріңіздер. Ұнаса тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Және де біздің Instagram парақшамыз және TikTok парақшамызға тіркеліп кетіңіздер. Төменге сілтемесін қалдыратын боламын.